Шытырман және тыңшылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмайды. Жүздеген ұсыныс пен жүздеген сұрақ. Біз олардың бір қатарына жауап беруге тырысамыз. Біздің нұсқа Reflection on History. Грузияның қырларында. Ұлан ғайыр даладағы балалық шақ, ат жарысы, киіз үй. Бойжеткен соң құрбыларымен бірге өзіне ұнаған жат елдік жігіт жайлы, той салтанаты, алыс елге көшу жайын талқылайды. Ал әкесі мен ағасы оның жаңа отаны Тбилиси үшін шайқас туралы әңгіме өрбіте. Жарқын сәттер еске түсіп, ес көмескіленеді. Ғибадатханада ажарлы әйел жылайды. Ағаштан жасалған крест сипалайды. Күйбең тіршілікпен қоштасады. 1125 жыл. Иерусалим. Қыпшақ ханшайымы. Гурандух патшайымы. Манахайел және Грузия төбешігінде болған оқиға. Давид. Құрылысшы Давид Шаруканнан көмек сұрады. Шарукан туған ұлы Атракты аттандырды. Сына Атрака. Бұл тарихи тұлға. Грузиялық дерек көздерге сүйенетін болсақ, оның қызының есімі Гурандух болған. Дочь звали Гурандух, согласно грузинским источникам. 40 000 кипшақ. Атрак өзімен бірге әйелдер мен балаларды есептемегенде 40 000 кипшақты алып келген. Бірінші тарау. Дала мен таулардың одағы. Еліміздегі көне мұражайлардың бірі Шығыс Қазақстанда 1915 жылы құрылған. Ғажайып археологиялық коллекция. 70 жыл бойы жиналған. Жетілдірілген садақтар, алдаспандар, қимақтардың қару-жарағы екі қабырғаны алып тұр. Қараңыздаршы, Ұлан ғайыр дала. Батыс Сібірдің оңтүстігінен Алтайды қосалғанда, әлі жағалауына дейінгі алқап қимақ қағанатын жер болған. Қимақ мемлекетінде қалалар болған. Бұл жайында көне авторлар жазып қалдырған. Қимақтардың астанасы шамамен Ертіс маңында орналасқан деседі. Қимақ елінің немесе қазір айтылып жүргендей кимек мемлекетінің болғанын ғалымдар тек өткен ғасырдың 70-ші жылдары мойындады. Қыпшақ тайпалық бірлестігі кимек мемлекетінің бір бөлігі болған. Кимек мемлекетінің құрамына қыпшақтармен қатар кумандар да кірген. Наряду с кипчаками куманы. Негізгі үш этникалық саяси бірлестік қимақтар. Қыпшақтар мен кумандар өздерінің бір этносқа жататынын мойындап, бірігіп, күшейіп келе жатқан дешті қыпшақтың атауын алады. Олар монғол басқыншылығына дейін шексіз даланы мекен еткен. Бұлар қыпшақтар, оларды орыстар сары қыпшақтар деп атады. Бұл үшін мәнде ғажайып әрі тарихи, сонымен қатар халықаралық деңгейдегі таңғаларлық оқиға. 11-ші ғасырда қыпшақтар оғыздарды Сырдария алабынан қуып шығып, аумақты иеленді. Кимек мемлекеті мен оғыз державасының әскери және экономикалық потенциалының арқасында сол кездегі кумандардың авангарда атанған қыпшақтар батысты бетке алды. Кимекского государства и огузской державы на Сырдарье кипчаки и прежде всего авангард, племенной авангард в лице куманов двинулась на запад. Қара теңіз даласына дейін жетіп, үлкен аумақты иеленгендіктен шығыс қанат және батыс қанат болып екіге бөлінді. Жаңа аумаққа Шарукан және оның ұлдары Атрак пен Сырчан құрған қыпшақ ақсүйектері билік жүргізді. Бұл уақытта тайпалар өздерін «қыпшақпыз» деп атай бастады. Түріктердің қыпшақ тілі халықаралық қатынас және мемлекеттік тіл болды. Әрине, сол кезде бұлай аталған жоқ. Хан ордасына жақын және алыс мемлекеттерден меймандар жиі бас сұққан. Грузия патшасы Давид 4-ші естелік қалдырған. Ол Атрак ханға барғанын, әскери ода құру туралы ұсыныс айтып нәтижесінде өзіне жар тапқанын жазған. Екінші тарау. Гурандухт ханшайым.
орта ғасырлық жазбаларда баяндалатын шығыс Грузияның жүрегі саналатын Гори қаласы тек өткен ғасырда бүкіл әлемге әйгілі болды. Егер Сталин болмағанда Гори шахары елеусіз қалар еді. Сталиннің арқасында Гори қаласын бәрі білді. Оны тамашалау үшін туристер де көп келеді. Сондықтан мұндағы әрбір екінші жергілікті тұрғын экскурсия жетекшісі деп қалжыңдай Константин Барбакадзе. Гори көсемнің арқасында ғана танылған жоқ. Мұнда тау, қамал және көне ғибадатханалар бар. Қаланы Давид құрылысшы тұрғызған деседі. Аңыз бойынша Қыпшақ таласынан шыққан той керуені дәл осы жолмен жүрген. Шамамен 1108 жылы ол өзінің ұлты армян әйелімен ажырасады. Бізге олардың не себептен айырылысқандары тіпті әлгі әйелдің ат жөні де белгісіз. Ол сол кезде Қыпшақтың атақты жол басшысының қызына үйленеді. Дочери известного тогда кипчакского предводителя. Шаруканның ұлы Атрак Ашим патша әулетінен шыққан. Бұл жай ғана саяси одақ емес дейді. Давид Сары Қыпшақтың ару қызын құлай сүйеді. Жат елдік бойжеткенді грузиялықтарды ұнатып қалады. Мейірімділігімен атағы жер жарған Курандух патшайым. Ол жылнамаларда осылай сүреттелген. Турандухтың Тұран қызы болуы әбден мүмкін. Грузияның дерек көздерінде оның есімі Гурандух деп аталады. Ол өте жігерлі және қайсар әйел болады. И она оказалась впоследствии очень сильной и волевой женщиной. Тұрмысқа шыққанға дейін оның есімі басқа шаталса керек. Гурандух есімі Грузияның тарихи хроникаларында жиі кездеседі. Қыпшақ патша ханымы туралы деректер жоқтың қасы. Оның төрт тұлғасы туралы мәліметті сақталмаған. Біздің ханшайымдардың барлығының бейнелері фрескаларда, ол жазбаларда сақталмаған. Әсіресе патша ханымдардың бейнелері мүлдем кездеспейді. Ал Сары Қыпшақ арулардың даңқы көркімен шыққан. Парсы ақыны Низами олардың сұлулығын жырға қосқан. Ақынның сүйікті жары Дешті Қыпшақ таласынан шыққан. Қыпшақ таласында одан тыс жерлерде де аралас неке жиі кездесетін. Жена Ярослава Мудрого была половчан. Ярослав Мудрыйдың жары Сарықшақтың қызы болған. Венгер королінің әйелі де Александр Невскийдің анасы Қыпшақ қызы болған. Половец сөзін славян тілінен аударғанда «куқыл сары түс», «ақшыл сарғыш түс» деген мағынаны білдіреді. Зерттеушілер суреттеу жағынан этимология ғылымының басым тұратынын алға тартады. Лингвистикалық дерек көздерді жазбаша деректер растайды. Соның ішінде Қытай дерек көздерінде Қытайдың солтүстік батысында Қыпшақ деп аталатын халық тұрды. Оларда жылқы мен өгіз өте көп. Адамдарының көзінің түсі жасыл, шаштарының түсі сары деп жазылған. Грузин жылнамасы болсын, армян жылнамасы болсын, олар Қыпшақтардың келуін қабылдай алмайды. Бұратана көреді. Ел ішіне іріткі салат деп қауіптенеді. Жоқ. Керісінше бұл қашан да өркендеумен байланысты болды. Үшінші тарау. Таң алдында. Грузия алтын дәуірдің табалдырығында тұр. Давид Атрах ханның қызына үйленген соң реформа жасауға білек сыбана кірісті. Орта ғасырлық мемлекетте Қыпшақ үлгісі бойынша сыртқы барлау аппараты жұмыс істеді. Бұл қызметті жансыздар атқарды. Патшаның жеке гвардиясы құрылды. Көптеген жаңашылдықты Гурандух тұсында. Ол Қыпшақ қызына үйленді. Осыдан кейін Давид бірнеше жыл араға салып, сол кезде Грузияның басым бөлігін еленген түрік селжұқтармен күресу үшін қуатты әскер құруды шешті. Для борьбы с турками, которыми сельджуками, которые тогда фактически владели Грузией, большой частью Грузии. Давид көмекке туысқандарын шақырды. Бұл уақытта қайын атасының жағдайы мәз емес тұғын. Осының алдында Атрак ханның әскері Манамах князь жасақтарынан жеңілген болатын. Сондықтан грузин патшасының өтінішін Қыпшақтар ынтамен қабыл алды. Шамамен 40 мың жауынгер. Шын мәнінде 40 мың болды ма? Әлде бұл жай ғана сан ба? Осыған байланысты пікірталас бір бәсеңдеген емес. Тарихшылардың пайымдауынша Қыпшақтар үшін 4, 40, 40 мың қасиетті сан.
такая сакральная, потому что, как думают историки, для кипчаков цифра 4, 40, 40 тысяч были они сакральными цифрами. 40 мың жауынгердің отбасы, яғни адам саны 100 мыңнан кем болмаған. Бұл сан асыра көрсетілгенімен, олардың қатары бәрібір бірнеше ондаған мың болған. Әрине осыншама халықпен көшіп-қону, әсіресе шекара маңында қиындық туғызған. Онда дәл осы уақытта осетин тайпалармен қақтығыс болып жатқан. Қыпшақтар солтүстіктен Дон өзені жағынан келді. Бұл осетиндерге ұнамады, өйткені олардың бұған дейін еленіп келген жайылымдарын тартып алды. Екі жақтан да кепілгер адамдар тұтқындалды. Сондықтан жаңа қонысқа орналасу шығынсыз өтті. Атрак хан сарайдың лауазымды тұлғасына айналды. Оның беделі әскери күшіне ғана емес, патшамен қарым-қатынасқа да ықпал етті, деп жазды жылнамашы. Таңдаулы 40 мыңның құрамына енген сары қыпшақтарды әйелдері балалармен бірге ыңғайлы орынға жайғастырды. Давид оларды тұлпармен, қару-жарақпен қамтамасыз етті. Шайқаста төселген таңдаулы 5 мыңдай қолды қоса берді. Нарихала атауымен кең тараған шағын қамал кейбір деректерде түйеткен, тікенекті деп аталады. Мынау тас қабырғалар мыңдаған халықты ұмытқан жоқ. Олардың қатарында бүйін түрік, хазар, сары қыпшақ және қыпшақ ханшасы бар. Тарихқа көне қамал биігінен көз тастау. Грузияға қоныс аударған қыпшақтар негізінен жартылай отырықшы өмір салтын ұстанды. Қыс мезгілін жазық жерде өткізді. Онда оларға үй құрылысы үшін арнайы орын берілді. Ал жазда олар таулы аумақтарға көшіп алды. Әскери қақтығыс басталғанда әрбір отбасы бір атты адамнан ұсынды. Грузин патшасының жеке гвардиясында үнемі 5000 таңдаулы жауынгер болды. Бұл өзара тиімді одақ болатын. Грузин халқының басым бөлігі әскери қызметтен босатылып, шаруашылық жұмыстармен айналысуға мүмкіндік алды. Грузия қыпшақтың әскери күшін пайдалана отырып, өз жерін селжұқтардан азат етті. Давид құрылысшы дәуірінде Грузия жері кеңейе түсті. Тбилиси шаһарда осы уақытта азат етілді. И в эпоху Давида строителя грузинские земли расширились, вплоть до того, что в это же время был освобожден город Тбилиси. Оларды жилап алып, ру-румен бөлді. Әр топқа әскери басшы мен басқарушыны тағайындады. Сонымен қатар теңдессіз қолбасшы өзінің патшалығына, әскеріне өзі басшылық етті. Сөйтіп, парсыны, шивар мен арменияны талқандай бастады. Болдырған жоқ. Айғырған жоқ, бірақ белгілі бір уақытпен, тәртіппен хабар алып тұрды. Басқарды, өзінің ақылына сай елік етті. Бұл Грузия тарихындағы ең жақсы кезең саналады. История Грузии. Давид 53 жасында көшімді. Қыпшақтан шыққан ханшайымның тағдыры ұзақ уақыт бойы белгісіз болды. Гурандухтың грузин монархына бала туып бергені жайлы дерек бар. Бала тағдырының қалай қалыптасқаны құпия күйінде қалды. Грузин дәстүрі бойынша қашан да таққа үлкен ұл отыруы тиіс болды. Бірақ Давидтің тұсында таққа Дмитрий бірінші отырды. Ол Давид пен армян патша ханымның баласы болса керек. Давид көз жұмған соң қыпшақ жерінен келгендердің басым бөлігі қайтадан еліне көшті. Эпилог. Көктен түскен бата. Қалай дегенмен, әскери әулеттік одақтың бітімі көкте жасалған. Әйтпесе, Нотр-Дам де Пари мұрағатынан кездейсоқ табылған хатты қалай түсіндіруге болады? Құжат Иерусалимдегі крестің бір бөлігімен бірге жөнелтілген. Георгиандар патшасы Давид өзінің ізашарларымен бірге Каспий қақпасына иелік етіп оны күзетті. Көзі тірісінде қастерлеп аса ыждағаттықпен ұстады. Ол қайтыс болғаннан кейін күйеуін аса қадір тұтқан зайыбы өмірін құлшылықта, тыныштықта өткізу үшін әлгі крест пен көп алтынды алып Иерусалимге барды. Тағы екі ауыз сөз.
Патриархтың өтініші бойынша Гурандухт қауымды басқаруға келісті. Өзімен бірге алып келгендерін түгел таратты. Аш қалса да кресті ең соңынан берді, өйткені ол күйеуінен қалған естелік ретінде қымбат болатын.